Так, сәлем, достар! Бүгін, мінекей, біз тағы да Roblox каналындамыз. Бүгін мен және Көзайым, Көзайымның мамасы және Сұлтан нағашысы бар. Өтіңдер, мен басып тұрамын, өт. Мен басып тұрамын, давай. Не істеуіміз керек сонда Мына біз? жерде өтіңіз, неден, бұл жерде командный ғой, біреуі басып тұру керек та ана жерде. Өтіңдер, давай, мен фиолетовый басып тұрмын. Так. Сұлтан, давай, Сұлтан, давай, мен басып тұрмын. Давайте мына Так, жерде қара. достар, мына жерде де фиолетовый кетіп ұрады екенбіз. Let's go! Кеттік ал, достар. Мен келе жатырмын. Жүгірдік, достар. Мен монетаға кетті ғой, несі? Түк, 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 түк. Мен астына түсіп кеттім. Сендер астына түстіңдер ме подвалға? Жоқ. Мен неге астына түсіп кеттім онда? Бәріміз астындамыз. Подвалға жа түсіп кеттім. Е, сен келе жатсың ғой де. Мен ғана. Так, қайда барамыз, Сұлтан? Алдыға қарай жүре береміз. Получить дейді, түсінбедім. Так, кеттік. Ой, түсіп кеттім, мен қорықтым. Ана бір ақ бассаң жетеді екен негізі. Так, достар, кеттік ал. Мамасы Көк күтемін дейді. кнопканы біреу баспаса, мен өте алмаймын ғой енді. Ана жақта біреу көк кнопканы басу. Бір ақ рет басасың жан ол жерде. А, я, все, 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 келе жатырмын. Ойбай, мынау не істеді? Отыр ғой мынау. Все, келе жатырмын. Тұр. Е, мынау не істеп жатыр? Мама, мен батам. Мама, Чик, чик, чик. Достар, мынау не екенін түсінбей жатырмын. Ой, мен вообще қалып кеттім бәрін. Достар, бізде қалып кетті астында. Мына жерде басып тұру керек екен. Мама, я көчем. Қай жердесіңдер, Қайреке, Сұлтан? Біз астындамыз. Жоқ, қай астында екенін білемін ғой, жалпы қай жерде жүрсіңдер? Келе беріңдер, біз күтеміз сендерді. Есікті аштыңдар ма, анау есікті? Бір есік тұр ғой. А, ойбой, мына жерде су жатыр екен ғой, суды баспау керек екен ғой. Секретіңді басасың, секретіңді басып тұру болады. Ай. Мама, я Так, кеттім ал мен, достар. Так, Давай, көзім. мында монета ма, достар, что-то. Ой, Кел, кеттік, Көзайым. Мә, біз Көзайым екеуміз капец қалып кеттік. Әже, әже қуып келе жатыр. Әже қуып келе жатыр, Көзайым, қаш. Көзайым, сен қайдасың? Мен жаттым. Мама, күт мені. Күтем, күтем, мен сені күтемін. Мынандай нәрселерді жинау керек еді ме? Иә, монета жинау керек, монеталар. Монеталарды алып алайын бәрін. Монета, монета. У. Мама, я Кеттік. Ойбай. Ай, әжемен жарысамыз. Давайте бәріміз. Давай, кеттік, кеттік, кеттік. Машинаны жеңіп алыңдар. Ой, газ, газ, ойбай, артқа. Давай, мен сені. Ой, мына тұрасың. Кет, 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 кет. У, кеттік. Достар, мынау ойын что-то түсініксіз екен. Давай, давай, давай. Әжемен жарыса тұрмыз ғой, ішінде не істеп жүрсің? Так, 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 кеттік ал. Мына ойын барасың. Көбірге барасың. Мынаны наоборот қой мынау. Көбірге бара берсең де. Ой, мен А, көзайым. түсінікті. Так, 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 достар, кеттік Мына біз, жерден мінекей. жүргендер ме әлі? Сіз вертолет алып кетеді. Чик, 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 чик. Опа. Күтемін. Ойбай, достар, құлап Егер қалдық. көпірге барсаңыз, вертолет алып кетеді қазір. Қай жерде көпір, осы жерде ме? Бері қазып атап қаласыз ғой сөйтіп. Кет десе, бара береді, деліп келе. Көзайым, тез жүрейші. Кеттік, достар. Кеттік, достар, кестік, кеттік біз. Мінекей, біз Сұлтан екеуміз бірінші келе жатырық. Так, Алина мен Көзайым Куда? екінші келе жатыр. Ай, құлап кеттік қой. Ешқандай да самолет алып кеткен жоқ. Алдым. Бұл пранк те. Опа. Кеттік, мам. А, мына жерде розовыйды бастық. Давай, Көзайым. Оп. Так, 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 кеттік, мінекей, достар. Мама, Мен екінші болып келе жатырмын. Бірінші болып Сұлтан келе жатыр. Так, Сұлтан да монеталар теріп келе жатыр екен. Мама, давай. Мама, давай. Давай. Давай, мам. Ну, кеттік, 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 көзім, кеттік. О-о. Давай. Так, достар. Көкесін. Ақ жинамас па? Ақша болсын. Так, монета жинап жүрік, достар. Мама, кеттік. Кеттік. Ой. Эй, мама, вот это это мені. Не істедің? Так, монеталар Мен жинап көзайымды жатырмыз. байқамай итеріп жіберіппін. Ничего. Ничего, нормально. Көзайымды байқамай итеріп жіберіппін. Вот это. Соңында келді. Давай, көзайым, сен бірінші шығып кет. Ақша ма? Бұл монеталарды не істей аламыз сосын? Айырбастайсың. А, вот жақсы. Мен не істейміз? А, секіреміз ғой, иә. Ай. Опа. Достар, бізде Сұлтан екеуміз бірінші болып келе жатырмыз. Ту, мен сендерді вообще көрмей жатырмын, таппай қалдым. Біз алысқа кетіп қалдық уже. Да. Иә, біз алыстамыз уже. Мен мынау. Сен артында кетемін, жай жүресің. Ойбай. Давай, давай, басынан. Ё-моё. Немене келе мынау? Күтем, күтем. Сәл қалды. Күтем, күтем. Байқаңдар, ана жаңағы домалақ бар айналады. Домалақ бар анада айналып түсетін, байқаңдар. Десең Түсетін кезде. Ой, мен жүгіре алмай жатырмын. Күтіп тұрмын ғой, күтіп тұрмын ғой. Ну, давай. Асықпа, асықпа. Давай, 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 давай. Жүгір, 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 жүгір. Жүгір, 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 жүгір. Ал, кеттік. Сол жаққа бұрыласыз ғой, көр, білесіз ба? Тіке жүрмес, сол жаққа бұрыласыз. М? Тіке жүріп қойдыңыз ба? Сіз не істедіңіз өзі? Мама, кеттік. Түсінбедіңіз ғой мені. Ойбай. Ә, туннельдің ішіне кірдік Не біз. істейді? Қалай өттің ол жерден, мына жерден, Сұлтан? Төбеге қарайсыз, лазерлерден бүйтіп бүйтіп қашасыз ғой. Ойбай, әлі сондай жүрсің. Енді келдік қой осыған біз. Так, лазерлерден қашады екенсің ғой. Төбеңізге қарайсыз ғой. Иә, иә. Ой, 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 сәл қалды. Ойбай. Мама, кеттік. Изи өтемін ғой мен мұндайды. Изи. Хоппа. Я көчем. Монеталарды алып алайық. Мама, кет, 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 мам. Ойбай, мынау кім? Кете барайық. Ойбай. Мама, кеттік. Секірмей жатыр ғой мынау. Сұлтан, сен қайдасың? Батут жақтан. О, Батут? кеттік. Сізден әлдеқайда алыста мен десе. Күтсеші сен мен. Бітті мына ойын. Бітпейді ғой ол. Кет, Кете береді Сен ол. әженің асқазанына түстің ба? Бұда әженің О. асқазанына түсесің ғой. Бұда жоқ ол ойын. Әженің асқазаны жоқ бұда. Ол басқа ойын ғой ол А, ол анау. басқа ойын ба? Әжеден қашатын ойын ғой ол. Бізде әжеден қашып жүрген жоқпыз ба енді? Ойбай мынау. Ей, болды, айттым ғой. Қаш, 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 көзайым, қаш. Соң финиш. Кеттік. Финиш. Кеттік, мам. Қаяқпен кеттім. Че-то мынау қалай болды мынау? Кеттік, кеттік. Так, Мама, так болады. так. Так, Әлі біраз жасақты міне. Ой, ой. Мама, кел. Мама, кел. Ебать. А, мына жаққа қарай барамыз ба? О, ұттым сен. Ұттым. Достар, мінекей. Ой, әже алдынан шықты ғой, қорқып кетті ғой. Ой, мама, тез ұттым. Мама, я көчем. Мама, тез кел. Мен ойбой, құладым мен. Ух. Қыз сесі. Е, мен ана неге келдім енді, ана қайыққа. Ой, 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 мына нең керек? Тамақ жеген ба? Жап жасыл. Мен жатуым, мам. Ойбай. Тұр ей. Жатыр ғой мынау әкесінің үйінде жатқандай. Мама, кел. Ай, вертолет тұр. Қайттым ішіме. Вертолет деген рас. Мен көчем, мам. Міне, қараңдар, қайтып бара жатырмын. Мен әдемі. Чик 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 чик. Сұлтан қашып, мен вертолет келді. Әже ғой ана жерде. Вертолетте әже отыр ма? Хайуан бұл. Бұл Қайрекес, қай жақтасыз? Мен де сол Сұлтанның арт жағында келе жатырмын примерно. Ана отырмаймын мына. Бір орында тұрмайды ма? Маня, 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 маня. Оба. Мынарада не істейміз е сонда? Мен түсінбедім мынаны. Кән. Не істеу керек екенін. О, Мына лестницамен көтерілесің да сосын. Так. Ұттым мен, ё-моё. Кеттік мам төбеге. Ойбу, қайттан құлап кеттім мен. Не ол? О, Достар, қайттан құлап кеттім мен. Не, Чик. әже қажет, әже. Маке. Ойбай. Ұттым мен. Давай сен, міне, қараң бері. Кет. Молодец. Әжеңнен қашып шықтың ба? О, тағы құтылды ғой. Так, кеттік енді, достар. Опа. Мынау опасный екен. Не бұл? А, бір монетам қалып кетті ғой мен. Алып алайын. Ей, сонда монетаны ала алмаймын ба не мен? Оны, Так, достар, мына жерде монета тұр. Ой, монетаны алып алайын. Әже болу үшін 5 доллар төлеу деген. 5 доллар? Сенде қанша бар? Хочу там. Так, мынаны Қақпан сатып аласың. Не, бұл жаққа қайтып келдің сен? Хочу там. Оң жаққа қарай жүрсей, не арт жаққа жүріп жатсың? Чик. Тоқташы. Достар, мен вертолетке әлі жеткен жоқпын. Вертолет қайда екен? Вертолет. О, мен вертолетқа келдім енді. О, не істеймін? Не істеу керек, Сұлтан, бұл жерде? Достар, мынау О, достар, мінекей мен бір қанат құлаттым өзім. Бір қанат құлаттым. Мен екінші қанат құлаттым. Опа, достар, мен жеңдім мінекей. Ой, әжеміздің парашюті бар екен ғой, достар. Чик, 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 чик. Мен де вертолетті аламын қазір барып. Достар, мінекей монеталарды жинап алайын. Так, мында монеталар қалып кетіпті, достар. Вот кезде ұттым. Монеталарды алып алайын. Көпірге барасың. Болды, мен мына монеталарды жинап алайын. Монетаны жинасай, жан. Мен ана вертолетпен немен соғысып жатырмын. Монеталарды жинап ал, керек болады дейді. Енді не істейміз? Так, монета жинайсың. Ойын бітті ма? Ура! Ура, біз жеңдік па сонда? Иә, достар, біз Біз наконец міне- әженің үйінен қаштық. Чик, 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 чик. О, мен вертолетте отырмын. А, монета жинау болу керек па прям? Так, мен келдім. Мына көлікке отырамын. Чик, чик, чик. Газу. Ал, мінекей. Қайттық үйге. Әжең үйіне қаштық. Достар, мінекей бізде бітіп қалдық ойынды уже. Почти келдік. Достар, барлықтарыңызға біздің видеомыз ұнаса, лайк, комментарий басып, подписаться кнопкасын басып қойыңыздар. Достар, келесі ойын қандай ойын ойнайық, комментарийға жазып кетіңіздер.